Сіздерді Инф 17 бір тобы информатика факультетінің ұстаздары Тузупаев Абылай Төлегенович, Елібаева Мұхтар Әйгерім Мырзабековна, Есім Жадыра Есімқызы, Зулхадылова Фариза Зулхадыловна, Тәтімбеков Рустам Талғатович, Тапенова Гүлмира Сағатовна және де Абилова Рауана Тимуровнаны халықаралық 1 наурыз алғыс айту күнімен құттықтай отыра, сіздерге мың алғысымызды айтамыз. Сіздер жас ұрпақтың санасына сыңайлай енгізетін тәлім-тәрбие, үлгі-өнеге өлшеусіз болып табылады. Сіздер жастардың болашағын айқындайсыздар. Бүгінгі еккен дәндеріңіз ертеңгі жеңісті, жемісті күннің кепілі болып табылады. Ұстаз болашақ азаматтарды ғана емес, бүкіл болашақ қоғамды қалыптастырады. Ұстаз деген жарық күні ғаламның, ұстаз деген анасы ол адамның. Бүкіл әлем мойындайды еңбегін, сен де одан адам болып жаралдың. Және де өзіміздің топ жетекшіміз Түсіпбаева Айжан Ақсанбековнаға алғысымызды білдіргіміз келеді. Құрметті Айжан мұғалім, сізді бәріміздің қамқоршымыз, шәкірттеріңіздің жылы жүректі ұстазы болғаныңызды мақтан етеміз. Көп жылдар бойы ақырын жүріп, анық басқан ұстаз болуыңызбен бірге, бізді сабырлы мінезіңізбен, салмақты, салиқалы ақылыңызбен тәрбиеледіңіз. Біздің өмірімізде әрқайсымыздың өзіміздің жолымызды табуымыз үшін берген ақыл кеңестеріңізге мың да бір рахмет айтамыз. Үлкен биікке қол жеткізуімізге, кісілікке, адамгершілікке тәрбиелегеніңіз үшін біз сізге әрқашан қарыздармыз.